Жалғастырамыз. Енді шетелдіктер Қазақстан азаматтығын алу үшін мемлекеттік тіл туралы тесттен 36 ұпай жинау керек. Ал Қазақстан тарихынан 15 балл алу тиіс. Сондай-ақ конституция бойынша сұрақтардың кем дегенде 9-ына жауап беру қажет. Жаңа ережені ғылым және жоғары білім министрлігі бекітті. Бүгінде министрлікке қарасты тіл комитеті тесттің сұрақтарын дайындап жатыр. Ал елдің азаматтығын алатындар үшін мемлекеттік тілді білу туралы талаптың қойылғанын көпшілік құптайды. Келген адамдардың біздің тарихты білуі міндетті емес, бірақ та тілді білуі міндетті деп ойлаймын. Себебі осында тұрғаннан кейін біз басқалардың тілін түсіне бермейміз ғой, бірақ олар осында келгеннен кейін қазақ тілін білуі керек. Та болса жаңағы мемлекет тілді үйренуге болады ғой, енді кім болса да. Шетелдің азаматы болса да, өзіміздің қазақтың азаматы болса да, мысалға талап дұрыс ол енді. Ол қазақ тіліне дұрыс мән берілмегеннен кейін бізде көптеген нәрселер әлі күнге дейін дұрыс шешім таба алмай жатыр. Тілге көп көңіл бөлініп жатқан жоқ әлі. Сондықтан шетелден келген азаматтар міндетті түрде қазақ тілін білу керек деп ойлаймын. Соған көп көңіл бөлінсе деп ойлаймын.